Әлемдік олимпиада женген қазақстандық оқушыларға 5 миллион тенгеден сыяқы берілді. Жыл басынан бері түрлі денгедегі халықаралық білім сайыстарына қатысқан 23 оқушының 2-і алтын, 10-і қола, 11-і күміс медаль еншілеген. Химия, математика, физика бағытындағы білімдерін халықаралық денгеде дәлелдеген оқушылардың ұстаздары да бір реттік сыяқыға ие болды. Былтыр мемлекет басшысы халықаралық білім байқауларының жүлдегерлері мен олардың жетекшілеріне ерекше көңіл бөлуді тапсырған еді. Бүгінде білім бәйгелерінің үздіктеріне бір жолғы қаржылай көмек көрсетіліп келеді. Халықаралық енді биология пәнінен өткен олимпиада болып саналады. Үшінші орын алдым, сол IBO-да, яғни қола медалін алдым. Бұл ақшаны енді өзімнің қазіргі біліміме жұмсап жатырмын деп айта аламын. Жоспарымды енді көріп жатырмыз, тапсырып жатырмын. Бұйырса енді Гонконг, Сингапур, ақшқа көрем, Европа мүмкін.